Ну и недолго, да? То есть сразу дублирующие подключаются Да. и идет обеспечение током, электричеством. Можем продолжать. Жалғастырайық мына газ мәселесіне байланысты. Жеке компаниялар өз қолына алып отыр ғой мердігерлер мысалға. Жалпы бағаны реттеу, оның нақты бағасын қадағалау кімнің қолында және оны қадағалауға бола ма? Өткен мысалы 1 миллион теңге ол қарапайым адам үшін өте үлкен сома. Енді бұл мәселе көбінесе жеке компания мен тұтынушының арасында өзінің келісім шартына байланысты, өзара байланысына. Мысалы бұны әкімшілік тарапына егер жүгінетін болса тұрғындар қаншалықты шешімін табуы мүмкін? Жоқ, енді бұл мәселені ойлаймын, егер арызбен жазып егер келетін болса ғана арызбен хабарласып жаңағы бізге жазатын болса, біз ол мәселені әрине қарастырамыз, бұны шетке қалдырмаймыз деп ойлаймын бұл сұрақты. Жарайды, ол алдағы уақытта ол тікелей ақырын шешілетін мәселе ғой. Жалпы мына үш тарифтік есептегіш құралдары құрылғылар жарықты есептеуге ғана арналған ба, әлде бұны жылу жүйесінде есептеуге бола ма? Үш тарифтік бұл тек қана жаңағы электр қуатына байланысты ғана қолданылады. Бұл жаңағы электр энергетика заңына байланысты бұл жаңағы жылу есептеу құралдарында бұл қолданылмайды. Бұл көбінесе ешқандай қатысы жоқ, яғни бұл тек электр энергетикасында ғана қолданылады. Сосын және де көрермендер сұрағы бар бізге хабарласқан, мына ыстық судың жаңағы есептеуіш құралы көбіне жылу температурасына байланысты айналу керек пе, сонда есептеуіш құралды қойса бола ма дейді. Мысалы 60 градустан асатын болса ғана жаңа есептеуіш құралы іске қосылады. Дәл қазіргі бізде мысалға тұрғын үйлерде ондай есептеуіш құрал емес. Қалай ағызсаң да, мысалы суық су ағызсаң да, ыстық су ағызсаң да бірге есептей береді ғой, енді әрінде өзіндік есептеуіш құралдар бар. Жылуға әсер ету керек пе бұл? Енді ыстық суық температурасына. Ортақ жылу есеп құралы болғандықтан бұл яғни тек ыстық суды ғана өлшейді. Яғни соған байланысты қандай сыртқы ауаның температурасына байланысты ол жаңағы үйге өзінің қажетті температурасына байланысты жаңағы суды жіберіп отырады. Соған байланысты. Демек мысалға мынандай есептеуіш құрал бар, маған нақты айтыңызшы, жылуға өзіндік бір қозғалыс болатын, мысалы ыстық су болса ғана есептейтін. Ондай құрал жоқ. Ондай құрал жоқ па? Жоқ. Рахмет, бізге хабарласқан кезекті көрермен бар екен. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Алло, сәлематсыз. Саламатсыз. Мен Талғар қаласының тұрғынымын. Мына біздің Талғарға тартылып атқанына газдың бұл 4-ші жылға кетіп баратыр. Әлі газды біз көрген жоқпыз. Биыл да көретін түріміз жоқ. Сонда бізге газ қашан келеді? Даже тіпті тартып қойған трубаларының өзі, мына ташқаларға тартып қойған трубалардың өзі енді схемасы дұрыс емес деп жатыр. Әлі келетін түрі жоқ газдың. Қыс болса светіміз жаңағы қатты жел тұрған кезде сөніп қалады. Частная дома біздерде жаңағы әркім соляркамен отыр, ол солярка жаңағы не электр тоғымен жабылады, сонымен қыстың кезінде енді керемет қайын болады. Сауалыңыз түсінікті. Әлі газымыз жоқ. Сауалыңыз елдер деген түсінікті. Уже ауылда газ жағып жатыр, а біздер енді қалай? Жалпы мына газ қосылу мәселесі. Сұрақ түсінікті. Енді Талғар жаңағы Алматы облысына қатысты болғандықтан бұл, яғни мен айта кетейін, бұл мәселе негізі Алматы облысының әкімшілігінің бағдарламасымен жүргізіліп жатқан жұмыстар. Яғни Талғар байсерке жаңағы айттық қой, құбыры салынып жатыр. Газ құбырлары іске қосылғаннан кейін біткеннен кейін бұл жаңағы құбырларда жаңағы газ көгілдір отын мәселесі шешіледі деп ойлаймыз. Рахмет, Магомед. Баран Адилбекович, новые поселки, которые вошли в состав мегаполиса, Наурызбайский район ныне, как там обстоят дела по замене коммуникаций, потому что проложить надо, где их не было, коммуникаций различных. Какая работа в этом направлении ведется? С Алматинской области в город перешло 27 поселков. Это большие поселки, маленькие поселки есть. На сегодняшний день по инженерным сетям данных поселков ведется инвентаризация
То есть ведутся работы по инвентаризации электрических сетей, газовых сетей, водопроводных сетей. То есть данные сети, кто обслуживает, кто содержит в частных компаниях, сколько километров тепловых сетей, газовых сетей, электрических сетей. Данная работа ведется, то есть в будущем мы планируем разработать ПСЗ по данным присоединенным участкам, в том числе Новоразбайскому району. Работы идут, они и будут такая продолжаться стадия в будущем. Изучения, да. Все на контроле, а то, да, знаете, контроле. Вот как они вошли в состав, понятно, да. Что сразу все нельзя успеть, да. Тем более большая территория, да. Но зрители интересуются, когда будет, чтобы они имели в виду, что все в плане и все постепенно это будет делаться. У нас есть еще один вопрос от телезрителей, давайте дадим возможность высказаться. Говорите вы в прямом эфире. Добрый вечер. Здравствуйте. Вы знаете, недавно проходила такая информация, что в нашем городе будет меняться освещение новое, современное будет освещение. Что якобы мы получили на это средства и так далее, что наш город будет сверкать по ночам. Вот я хотела спросить, в какой стадии находится вот этот проект, потому что мы сейчас наблюдаем обратное. У нас многие магистральные улицы, они сейчас в темноте, вот мы в потемках ходим. Например, та же Тимирязева стала темная почему-то, и Эльвизова почему-то стала темная. И не говоря уже о тех маленьких улицах, там Байзакова, Габдуллина, они тоже ведь не здорово освещены. Короче говоря, вот эта самая программа, она будет когда-то осуществляться? И когда нам ждать такого события? Спасибо за вопрос. Ну, данный вопрос более относится к управлению природных ресурсов. Они данный вопрос курируют. Мы освещение не курируем. Но я скажу, что на сегодняшний день ГКП, в городе у нас есть коммунальное предприятие Алматы-Халажарык. Данное коммунальное предприятие занимается у нас по освещению. То есть, вы знаете, недавно они заключили договор с АБРом, который, да. То есть в будущем весь город, освещение по всему городу будет меняться, да. Угу, спасибо. Жалпы мына ыстық су мен суық судың бағасы көтеріле ме осы? Енді ыстық судың бағасы осы жылы, және осы жылы көтерілмейді. Осы жылы және келер жылы. Келер жылдары көтерілмейді. Бірақ жаңағы бұны біз де алдын ала айтып отырмамыз. Жаңағы отынның бағасы көтерілсе, яғни газдың бағасы көтерілсе, жаңағы электр энергиясын өндіру өзі бағалар көтеріледі. Соған сәйкес жаңағы отынның көтерілуіне байланысты, электроэнергияның өндіруіне байланысты жаңағы тарифтер көтерілсе, отынның өзі көтерілуі мүмкін дейсіз ғой. Жалпы болжамда көтеріледі деген ондай жоқ. Ондай әлі жоқ. Ондай ой жоқ. Жалпы мына жылу мәселесінде бөлмелердің мысалға әр бөлменің әртүрлі жылуы. Ол неге байланысты? Енді бөлмелердің жылуы көбінесе ол жаңағы үйдің ішіндегі жылу жүйесіне байланысты. Яғни кейбір тұрғындар, мысалы астыңғы қабаттағы тұрғындар мен жоғары қабаттардың тұрғындарының жаңағы температуралық айырмашылықтар болады үйлерінде. Яғни үйлердің ішіндегі құбырлар ауыстырады астындағы қабаттағы тұрғындар. Соған байланысты яғни құбырдың диаметрі өзгереді. Соған байланысты үстіңгі қабаттағы тұрғындарға қажетті жаңағы жылу жетіспейді. Соған байланысты температуралар әртүрлі болып жатады. Жалпы осы коммуналдық қызметке берешектер, жаңа борышкерлерге қандай шара қолданылады? Және олардың саны бар ма қазір нақты мысалы? Қала бойынша жаңағы коммуналдық қызметтерге тұтынушылардың оның ішінде тұрғындар бар, халық бар, сонымен қатар жеке компаниялар да бар, өзге де компаниялар бар. Солардың жалпы айтқанда қала бойынша бізде 2,5 миллиардқа жуық берешектер бар. Бұл берешектерді азайту бізде жылдан жылда жұмыстар жалғасып жатады, жұмыстар жасалып жатады.
яғни коммуналдық мекемелер сот шешімімен қажетті шаралар қолданады. Сот орындаушылармен бірге берешегі бар тұрғындарға барып, жаңағы қарыздарын алу жұмыстарын атқарып жатады. Сонымен қатар жаңағы шетелдерге жаңағы қарыз бар азаматтар шетелге шыға алмайды. Сол мәселесі, сол жағынан жұмыстар атқарылып отыр. Шара дегенде бәрібір қолданылады дейсіз ғой. Шаралар бәрі. Хабарласқан көрермен бар екен, бізге де аз уақыт қалды. Кеш жарық. Алло. Саламатсыз ба, тыңдаймыз. Мына Алматының тұрғынымыз, мынау келіп отырған қонағымызға да, сіздерге де, бәріңізге қонақ жігітімді айтқайын дегенім. Балам, мына 70-ден асып бара жатырмыз, мынау Алматының ыстық судың бағасы өте қымбатқа айналған, 350 теңге бір кубы. Соны бар ғой. Енді бір, мен қызыл самый красный айтайын, 150 демей, 180-185 қысаңыздар шайнанай. Ал одан кейін екінші мұздай су. Алатауымыз бұның аты Алатау. Бұл Алатау бүткіл қазақты, Қазақстанда тұрып жатқан бәрін суғарамын деген сөз. Оның да бағасы қазір қымбаттап кетті. Оның да қызыл бағасы 15 теңге болсын да, бұл айналайын мынау көбірек балалы бар да, үйлер бар ғой. Қысты күні 40 мыңға шейін төлейміз да, 40 мыңнан асып кететіндер бар. Ал енді жуынамыз, сусынамыз. Енді қызым айналайын, сізді қалады тұрасыз ба, ағайын туысқандар? Осыны қарастырсаңыздар қайтеді. Мынау балам, сіз айналайын премьер-министр болсыз, 10-15 жылдан кейін айналайын. Бұл жақ қымбатшылық болып кетті ғой, қатты қиналып жатырмыз. Рахмет сұрағыңыз, түсінікті аға. Хабарласқаныңызға үлкен алғыс білдіреміз. Жалпы мына енді көтерілмейді деп отырмыз ғой, бірақ қазіргі бағаның өзі көңілдер тұрғындардың көңілінен шықпайды. Яғни бұл жаңағы тарифті реттеу мәселесі, бұл табиғи монополиялар реттеу департаментімен реттеледі бұл жұмыстар. Бұл жаңағы тарифтерді азайту, көбейту, ол біздің басқарманың құзырына кірмейді. Ол яғни өзін қарайтын табиғи монополияларды реттейтін департамент бар. Сол жаңа кісілердің құзырына кіреді. Жалпы енді келер жылға баға мүмкіндігінше көтерілмейді деген пікірдесіз ғой? Пікірдеміз. Рахмет. Бажан Адилбекович, мы заканчиваем уже через пару минут эфир. Последний вопрос, наверное, который тоже интересует всех горожан. Будет ли тариф, будут ли как-то меняться в ближайшее время? В ближайшее время тариф не будет меняться на тепло. В этом году и в будущем году тариф на отопление не повысится. Но есть вероятность повышения. То есть если уголь будет повышаться, соответственно, будет повышаться электроэнергия и вода, и с этим и тариф на отопление будет тоже рассматриваться этот вопрос. Но пока все стабильно. Пока стабильно. Спасибо вам за участие, Бажан Адилбекович, вам успехов в работе и здоровья. Хабарымызға келіп, атсалысқаныңызға рахмет. Енді көрерменнің бәрі хабарласып үлгермеген шығар, бірақ дегенмен де өздеріне қажетті сауалдарды кішкене болса да жауап алды деген ойдамын. Сізге табыс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Естеріңізге сала кетейін, келесі аптада студиямыздың кезекті қонағы Наурызбай ауданы әкімі болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.